Алматы облысы Іле ауданында мектеп әкімшілігіне қарсы ата-аналар наразылық танытып жатыр. Оқу орнында білім сапасы төмен деп. Айтуларынша мектеп басшылары онымен қоймай, алдағы бірыңғай ұлттық тесттен өте алмай қаласыңдар деп оқушыларды мектептен қуып жатқан көрінеді. Алайда бұл айтылғандармен директор келіспейді. 11-ші сынып оқитын 14 оқушы түгелдей тестке қатысады деді. Іле ауданының Жетіген ауылындағы бой көтергеніне 3 жыл болған бұл білім ордасына ата-аналардың көңілі толмайды. Айтуларынша мектепте білім сапасы төмен, ұстаздардың біліктілігі мәз емес. Бұған дәлел аудан бойынша оқу орнының үлгерімі 50%-дың айналасында. Ал ата-аналар балаларын өзге мектептерге ауыстыра бастаған, солардың бірі Қарлығаш Орынтаева 9-шы сынып оқитын қызын көрші ауылдағы мектепке орналастырған. 11-ді бітірмей жатып, даже алып кетіңдер балаларың, енді тапсырамайды дейді ол. Баланың bizim балаларымыздың болашағын болжап отыр ғой олар. Ештеңке шыға алмайды, оқуға түсе алмайсыңдар деп солай настраивать етіп жатыр. 9-дан кейін бәрін кетіңдер деп жатыр. Ол қалай 9-дан кейін сөйлеп қайда апарамыз біз балалар? Бізге керегі білім. Кішкене білім жағын көбейтсе, мұғалімдердің бәріне енді бірдей нау жаман демейміз ғой. Но арасында бар мұғалімдер, потому что білім жоқ мектепте. Сол үшін бізде в основном көтеріп атқанымыз. Ал мектеп әкімшілігі ата-аналары өзге білім ордасына ауыстырып жатқан оқушылардың үлгерімі нашар, сондықтан кетіп жатыр дейді. Бірақ директордың орынбасары үлгерімі нашар оқушыларға қарапайым емтихан тапсыруға ұсыныс жасалғанын мойындайды. ОБТ бойынша жиналыстар өткіздік. Сол кезде болуы мүмкін жаңағыдай. Мысалы 33 алып қалды, 2 алған математиканы, физикадан енді өз қабілетіне қарай балалар. Сол кезде тесттен балалар кейін қиналып қалған үшін солай айтқанымыз рас. Мектеп абыройын араша болған ұстаздардың бір тобы шу көтерген ата-аналарды айыптап әлек. Алайда ұстаздар арасынан да мектептегі білімге көңілі толмайтын басшыларға наразы мұғалімдер төбе көрсетті. Ал мектеп директоры оқу орнының жақында ашылғанын айтып, білікті ұстаздар енді жиналуда дегенді жеткізді. Жаңадан ашылған мектепте енді білім сапасы жаңағы төмендеп жатыр ғой ата-аналар. Сол себепті білім сапасы ол міне бірте-бірте мұғалімдердің жиналған мынанды тәжірибесінен, мына үлкен жаңадан келген үлкен ұстаздардың әдістемелік көмек көрсету мақсатында мектебіміз міне тай-тай басып жаңадан үлкен қалыпқа түсіп келе жатыр. Мектептегі білімге көңілдері толмай наразылық танытқан ата-аналар бұған мектеп басшылығын кінәлап, ондағы ұстаздардың санының көптігін алға тартты. Байқап қарасақ, 600-дей оқушы білім алатын мектепте 60-қа жуық мұғалім қызмет етеді екен. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіпов, Информбюро, 31-ші арна, Алматы облысы.